Күн мен Кәусар. Шуақты күн күнде таңертең ерте тұрып, бұлттардың арасынан шығып, Кәусар қызға көз тігеді. Кәусардың аулада ойнағанын тамашалап, жүгірсе артынан еріп, оған шуағын шашып сүйсіне қарайды екен. Кәусар болса, күн шуағына шомып, көңілді ойнайды. Бірақ бірде Кәусар, күн менің бетіме түсе береді, тіпті шуағынан көзімді аша алмай да қаламын. Ыстығынан терлеп те кеттім. Күн, мен сені жақсы көрмеймін, депті. Бұны естіген күннің көңіл күйі түсіп, мұңайып, Кәусар қыз мені жақсы көрмейді екен ғой деп бұлттың арасына кіріп кетіп, шықпай қойыпты. Күн шықпаса дала сондай көңілсіз екен. Аула күңгірт тартып, гүлдер де, құстар да, көбелектер де тұнжырап, күнді сағыныпты. Қара бұлт төніп айнала суып кетіпті. Кәусар ауласына көз тастап, күнсіз бәрі реңксіз, суық, қараңғы екенін түсініпті. Мен неге күнді ренжіттім деп, аспанға қарап күнді іздеп, күн, күн келші, сен бізге күнде шуақ шашады екенсің, қуаныш әкеледі екенсің. Сені сағындым, күн, сені мен жақсы көремін, депті. Күн қанша ренжігенімен бұлттың арасынан Кәусарға сығалап қарапты. Кәусар тағы да, күн шыға қойшы, сенсіз айнала қараңғы, гүлдер мен құстар да жабырқау, депті. Күн қараса, шынымен айнала реңксіз екен. Сол кезде күн ақырында бұлт арасынан шыға бастапты. Сөйтіп айнала қайтадан жарқырап, шуақтанып кетті. Кәусар қыз қуанып жүгіріп, құстар ән салып, көбелектер гүлден гүлге қонып, аула құлпырып кетіпті. Күн мен Кәусар қайта достасыпты.